Қайырлы таң, Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуанша Санқызы. Ядролық медицина орталығында сүйек қатерлі ісігін ерте анықтауға мүмкіндік беретін препарат шығарылды. Бұған дейін натрий фтоиды шетелден сатып алынған болса, енді елімізде өндіріледі. Бұл мамандардың жылдар бойы жасаған еңбегінің нәтижесі, әріптесім Гүлзия Нақыпқызы жалғастырады. Астанадағы ядролық медицина орталығында осымен екінші рет радиофармацевтикалық препарат сынақтан сәтті өтіп өндіріске жіберілді. Бұл медициналық өнім сүйектегі метастаздың барлық түрін, сонымен қатар зақымданған сүйек ісіктерін диагностикалауға арналған. Осылайша біздің мамандар сүйек қатерлі ісігін ерте анықтауда маңызды нәтижеге қол жеткізді, дейді ақхалаттылар. Бұл радиофарм препараты негізгі мақсаты ол метастаздарды анықтау. Натрий фторидінің енгізілуінің арқасында біз тоқты 100% сенімділікпен анықтай аламыз. Бұл метастаз әлде дегенеративтік өзгеріс. Пациенттер бізге динамикада келіп отырады, және біз оларға жасалынған емнің нәтижесін қараймыз. Яғни жасалынған емнен нәтиже оң ба, әлде нәтиже болған жоқ. Радиофарм препарат өндірісінде дәргерлермен қатар ядролық физиктер және химиктерде еңбектенеді. Ядролық медицина орталығының циклотрондық өндірістік кешенінің басшысы Бауыржан Әбішев алдымен барлық халықаралық стандарттар зерделенгенін атап өтті. Бұл онкологиялық науқастарға арналған диагностикалық зерттеулердің спектрін кеңейтуге және шетелдерге бармай-ақ өз елімізде аталған препараттармен зерттеулерін жүргізуге мүмкіндік береді. Данные препараты, они радиофармацевтические. Біз препараттың тұрақтылығын дәлелдедік. Ол 12 сағатты құрайды. Бұл 12 сағат ішінде оны науқасқа көк тамыр арқылы енгізуге болады дегенді білдіреді. Сол сияқты бұл препаратты басқа клиникаларға апарып қолдануға да болады. Радиофармацевтикалық препарат әлемде қолдануға рұқсат етілген дәрі саналады. Ол әлемде 60 жылдан астам уақыт бойы қолданылып келеді. Алайда Қазақстан аумағында бұрын-соңды болмаған. Қазір ол сүйек метастаздары бар науқастарды диагностикалау үшін пайдаланылады. Радиофарм препарат көк тамырға егіледі. Алдымен науқас дәрігермен медбикенің тексеруінен өтеді. Диагностикаға дейін бір сағат бұрын емделуші тыныш, қараңғы, жылы бөлмеде демалу керек. Бір сағаттық релаксациядан кейін көк тамыр ішіне радиофарм препарат енгізіледі. Оның дозасы пациенттің дене салмағына қарай есептеледі. Препаратты дұрыс тарату үшін науқас тамақ ішпей аш болуы қажет, және кем дегенде 1,5-2 литр газсыз су ішуі тиіс. Радиофарм препарат бүкіл денеге таралғаннан кейін шамамен 1 сағат ішінде пациентке диагностикалық зерттеу жүргізіледі. Науқас бөлмеден тек радиациялық қауіпсіздік қызметінің рұқсатымен шығарылады. Қызметкерлер радиоактивті фонды өлшейді, нәтиже қалыпты болған жағдайда науқасты үйге жіберуге болады. Әрине, пациентке өзін күту туралы нұсқаулық беріледі. Шыққаннан кейін ол біршама уақыт кішкентай балалармен, егде жастағы адамдармен немесе науқастармен байланыспау керек. Гүлзия Нақыпқызы, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24. Түркістан облысындағы Төңкеріс ауылының тұрғындары сапалы медициналық қызметке мұқтаж. Соның салдарынан халыққа жетті емдом алу үшін орталыққа сабылып жүр. Жергілікті әкімдік медициналық амбулаторияның құрылысын 2018 жылы жоспарлаған. Бірақ 5 жылдан бері емхананың салынатынан сенімнен көрі күмән көп, дейді тұрғындар. Ауыл тұрғыны Қынашкүл Дәуренбекова 10 жылдан бері дәрігерлердің арна есебінде тұрат, қан қысымы жоғары болғандықтан күнделікті дәрі-дәрмек ішуге мәжбүр. Ал сырқаты алқымнан алса, жедел жәрдем шақыртып, орталық ауруханаға барудан басқа амал жоқ, дейді. Өйткені үйіргесіндегі медициналық пункт мамандары қажетті ем-дом көрсете алмайды. 10 жылдай болды, ставлениемен тұратын, учетта тұратыныма. Күндізгі стационарда доктор жоқ осы біз анау орталыққа барамыз. Неше жылдай центр дейді біздерді орталық. Өзімізде ешқандай не жоқ. Төңкерісті емхана атын емденген аядай бір бөлмелі медициналық пункт бар. Ондағы екі қызметкердің бірі медбике болса, екіншісі еден жуушы. Сондықтан мұндағы мамандар науқастың қан қысымын өлшеп, орталық ауруханаға жолдама берумен шектеледі. Ілгерде жер болмады, кейін жер тапты, 44 жерді толық медициналық пункт салуға болады. Ал енді қаражат жоқ, дейді. 9 жылдан бері проектіні қайда әр 3 жылда жаңарып келе жатқан жағдай бар. Жергілікті мамандар күндізгі стационары бар отбасылық амбулатория салатын жер телімін белгілеп, медициналық акт жасалғанын айтады. Тіпті сәулеттік жобалау құжаты да әзір. Бірақ жылдар бойы нысан құрылысына қаржы бөлінбей, қолбайлау болып тұр екен. Дәрігер емханаға 40 жер ажыратып берілген.
бүгінгі таңда шешімен шығарып, мемлекеттік акт салынып қойылғанын, енді апыз құжаттарын мен дайындап қойғанбыз. Өздеріңізге мәлім, әзір денсаулық саласы облыстық басқармаға бағынатын болғандықтан, өйе пысыды құжаттарына сөйтін қаржы бөлінетін болды. Мемлекет сараптан шықса, құрысқа ақша берілетіміз салынатын болады. Түркістан облысында дәл осындай 14 ауылда медициналық мекеме атымен жоқ, дәрігерсіз күн көшкен елді мекендердің көбі Қазығұрт пен Сарыағаш аудандарында. Жоспарға сәйкес 14 медициналық мекеме, оның ішінде 4 дәрігерлік амбулатория, 8 фельдшерлік акушерлік бекет және 2 медициналық бекет салу жоспарланды. Қазіргі таңда сол медициналық мекемелер түсетін жер телімі бөлінді, алдағы уақытта құрылыс жоспарларын уже бастайтын болады. Биыл сол 14 нысанның да құрылысын бастау жоспарланып отыр. Олардың дені осы жылы пайдалануға беріледі. Ал жобалау құжатында көрсетілген ірі нысандар құрылысы келер жылы аяқталады. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысы. Жетісу облысындағы әкімдік қызметкерлері жол жөндеуге қарастырылған 2,16 миллиард теңгені сараптаман шешімінсіз жұмсамақ болған. Өрескелі заң бұзушылықты сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары анықтады. Тексеріс барысында осында 54 жағдай әшкереленді. Соған байланысты мердігер мекемені анықтайтын байқаулар тоқтатылып, құжаттар кері қайтарылды. Мемделген қазына қаражаты тиісті жобалық сметалық құжат сараптамадан өткен соң ғана қайта бөлінеді. Онда жолдың сапасы, техникалық талаптары нақты көрсетіледі. Бұдан бөлек саладағылар кәсіпкерлер құқығын қорғау ісіне де мән беріп келеді. Свыше 1000 предпринимателей. Жетісу облысындағы 1000-нан аса кәсіпкердің құқығы қорғалды. Әкімшілік кедергілер, жер қатынастары, білім саласы және мемлекеттік кірістер департаментінде жүйелі түрде кездесетіні анықталды. Қазақмыс смелтинг серіктестігіне қарасты Балқаш мыс балқыту зауытына экоталаптардың өрескел бұзылуына байланысты 4,5 миллион теңге айыппұл салынды. Былтыр жүргізілген тексерулер қорытындысы бойынша өндіріс орнының шықта дайындау мыс балқыту цехтары мен пештерде және өзге де нысандарда техникалық жабдықтар әбден ескіргені анықталған. Соның салдарынан зауыт корпустарынан шаң тозаң мен газ күкірт диоксиді ауаға шамадан көп таралып, қоршаған ортаға айтарлықтай әсер етіпті. Мысалы, өткен жылы зауыттан ауаға тараған өндірістік қалдық 57 мың тоннадан асқан. Ол үшін компания 2,14 миллиард теңге эмиссия төлеген еді. Енді тексеріс бойынша анықталған кемшіліктерді жою керек. Выбивание газов, выброс. Анықталған олқылықтар бойынша 3 әкімшілік хаттама толтырылды. Барлығын қосқанда 4,5 миллион теңге айыппұл салынған. Енді компания өндіріс нысандарындағы кемшіліктерді 2023 жылдың соңына дейін жоюы тиіс. Жалпы 2025 жылға дейін күкірт диоксиді мен өзге де өндірістік қалдықтарды азайту үшін зауыттағы жаңғырту жұмыстарына 7 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылып отыр. Бүгіннен 5 маусымға дейін балық аулауға тыйым салынады. Экология және табиғи ресурстар министрлігі балық және басқа да су жануарларының биоалуандығын сақтау үшін ел аумағында олдырық шашу акциясын бастады. Министрлік әр өңірдің ерекшелігін ескере отырып, балық аулауға тыйым салу мерзімін енгізді. Дәл осы кезеңде мүдделі мемлекеттік орган қызметкерлері балық аулау және балық өнімдерін заңсыз алып сату фактілерін анықтауға баса назар аударады. Тыйым талаптарын бұзғандар 10-нан 40 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлейді. Бұдан бөлек қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы да көзделген. Әр аймақтарда уылдырық шашу мерзімдері әртүрлі болып келеді. Мысалға, оңтүстік аймақтарда ол ертерек қазіргі уақытта уже болып жатса, солтүстік аймақтарда ол маусым айларында, мамыр айларында әр су айдының өзінің климаттық жағдайына байланысты. Түркі елдері бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері Рамазан айында Ыстамбұлда бас қосып, шаһардың тарихымен танысты. Әсіресе қазір ораза уақытында көне қалада жүрген шетелдік турист көп. Түркияның әлемге танымал Истиклал көшесі Ыстамбұлдың еуропалық бөлігінде орналасқан. Жаяу жүргіншілерге икемделген жолдар Алматының Арбатына ұқсайды. Бар болғаны 1,5 шақырымға созылған көшеде туристер аяғы бәсеңсімейді. Мысалы, такси алаңынан басталатын көшеде ескі трамвай әлі күнге дейін жолаушы тасымалдайды екен. Пандемияға чейін 100 мың деген адамдар келіп атқан болса, пандемия уағында 50 мыңге чейін туристердің саны қысқарған. Бұл Қырғызстаннан келген туристердің санын айтып атамда. Ең жоғарғы көрсеткіш болып 2022 жылы болып тұр. Қырғызстандан шол Түркияға келген туристердің саны 147 мыңге чейін өскен.
Қазақ елі сияқты Түркияда рухани құндылыққа басымдық беріледі. Мысалы, Стамбул қаласында 3000-нан астам мешіт бар. Олардың арасында Айя-София, Таксим, Султан Ахмет сынды тарихи терең ғимараттар бар. Жалпы Түркия елінде 87 мың ғибадатхана бар екен. Рамазан айында мешіттерге келуші жергілікті тұрғындардан өзге туристер де көп. Стамбуле очень много исторических мест. Стамбулда тарихи орындар өте көп. Олардың осы күнге дейін сақталғаны адамзат үшін баға жетпес байлық. Қала көшелерінде өзіңді ескі заманға еніп кеткендей сезінесің. Ал Истиклаль көшесінде әлі күнге дейін қызыл трамвай жүреді. Отандастарымыз мұнда турист болып қана келмейді. Түркияда қазір 8000-нан аса қазақстандық студент білім алады. Өйткені түрк тілдес мемлекеттер арасындағы мәдени экономикалық байланыс жоғары дамыған. Стамбул қаласы 2010 жылы Еуропаның мәдени астанасы атанған болатын. Мұнда соңғы санақ бойынша 17 миллион адам тұрады. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Түркиядан. Балқан түбегінің батысында қалың қар жауып, қатты жел соқты. Әдетте сәуір айы жылы болатын бұл өңірде ауа температурасы 0-ден төмен түсті. Сербия астанасы Белградта қар қалыңдығы 14,5 сантиметрге жеткен. Қала орталығындағы саябақта қармен ойнаған екі балаға ағаш бұтақтары құлап, олар ауруханаға жеткізілді. Жұмысшыларды әкеле жатқан автобус тайғанап, жолдан шығып кетті. Салдарынан 18 адам жеңіл жарақат алған. Ал Сербияның оңтүстігіндегі таулы аймақта бірнеше жол жабылды. Электр желілері үзіліп, біраз ауыл жарықсыз қалды. Хорватия мен Черногорияда күшті желдің кесірінен кеме қатынасы тоқтады. Босния, Косово мен Румынияда да қалың қар жауған. Жасанды интеллект қауіпті ме? Кейінгі уақытта осы сұрақ көп қойылады. Жаңа технология жиі жаңарып жатқан уақытта оның пайдасымен қатар қауіпі туралы да ойлануға тура келеді. Бұл ретте кейбір елдер шектеу шараларын енгізген. Алдағы топтаманы назар салайық. Кейінгі уақытта ChatGPT-дің танымалдығы айтарлықты артып барады. Чатбот өзі мәтін жазады, өлең шығарып диалог жүргізе алады. Бірақ Италия билігі ондай технологияның әзірге бізге керегі жоқ деп отыр. Сөйтіп әлемде алғашқы болып оны бұғаттап тастады. Өйткені қолданушылардың жеке деректері заңсыз тарап кеткен. Бұл туралы өткен аптада белгілі болды. Осыдан кейін жергілікті билік чатботты пайдалануға шектеу қойып, жасап шығарушы америкалық компаниядан қауіпсіздік жүйесін күшейтуді талап етті. Ал Еурокомиссия өкілдері жасанды интеллект туралы заңнама қабылдау керектігі туралы айтып отыр. Нейро жүйенің тез дамуына ғалымдарды алаңдаулы. Жақында бір топ ғалым мен кәсіпкерлер жасанды интеллект жүйелерін жетілдіруді кемі 6 айға тоқтатуды сұраған. Тиісті талап қойғандардың қатарында танымал америкалық миллиардер Илон Маск та бар. Айтуынша, бұл қоғамға қауіп төндіруі мүмкін. Мәселен, жалған ақпарат тарауы ықтимал. Тіпті адамнан асып түсетін жасанды сананың пайда болуы да ғажап емес, дейді ғалымдар. Көбін алаңдатып отырған тағы бір мәселе бар. Технологияның дамуына байланысты біраз адам жұмыссыз қалуы мүмкін деген қауіп басым. Солардың қатарында журналист, бағдарламашы, есепші, заңгер секілді мамандықтар бар. Жақында америкалық Goldman Sachs банкі жүргізген сауалнамаға сәйкес жасанды интеллект болашақта 300 миллион адамды жұмыссыз қалдыруы мүмкін. Қостанайда кәсіпкерлер әлеуметтік нан пісіруден бірінен соң бірі бас тартып жатыр. Осыған дейін қалада арзан нан өндіретін 14 наубайхана болса, қазір 9 ғана қалған. Оның екеуі жөнделіп жатыр. Наубайханашылардың айтатын уәжі тұрақтандыру қорынан бөлінетін арзан ұн өндіріс шығынын ақтамайды. Қазір тәулігіне 8700 бөлке әлеуметтік нан пісіріледі. Бұл аздық етеді. 90 теңге тұратын ас атасын лезде алып кетеді. Ал еркін саудада бір бөлкенің бағасы 200 теңгені маңайлайды. Енді әлеуметтік нан баға қасының өсіміне жол бермес үшін қалалық әкімдік наубайхана сауда орындары иелерімен келіссөздер жүргізіп жатыр. Біз олармен халықты әлеуметтік нанмен қамтамасыз ету жөнінде меморандумға отырамыз. Әзірге 8 наубайханамен ондай келісім бар. 9-сымен жақында қол қою рәсімі болады. Алдағы уақытта қалада әлеуметтік нан пісіретін наубайхананың санын 14-ке жеткізіп, күніне 9-10 мың бөлке шығарсақ деген жоспарымыз бар. Қарағандыда тұрғын үй ауласында орналасқан футбол алаңдары жаппай тексеріледі. Бірер күн бұрын қалада болған оқыс оқиғадан соң мамандар осындай қорытындыға келген. Еске салсақ, Пришахтин ауданында футбол қақпасы 7 жасар баланың үстіне құлап аяғын сындырды. Бұл аула осыдан 3 жыл бұрын ғана абаттандырылып, ойын алаңы орнатылған еді. Алайда былтыр қайтадан жөндеуге тура келген. Сапасы салынған аула биыл тағы сыр берді. Енді әкімшілік мердігерді сотқа бергелі жатыр. Қазірге
жағдай жақсы, бірақ сынығы бар, аяғында гипспен әлі апрельдің 18-не дейін болады деді. Жауапты адамдар өзі сын нақты дұрыс атқарса екен деймін. Бұл жерде тек менің ғана балам емес, мұнда көп етаж үйдегі балалар шығып жаз бой ойнайды. Ребята свисают, привисают, я не знаю, они ломают. Өкінішке қарай балалар үнемі футбол қақпаларына асылып, ырғалып, сындырып тастайды. Дәл осы қақпаны былтырғана дәнекерлеп, мықтап бекіткенбіз. Биыл қайта бос жатыр. Сондықтан тұрғындардың да бақылап отырған абзал. Көктем уақытында біз қаладағы барлық 28 футбол алаңы мен 200-ден астам балалардың ойын алаңын түгел тексереміз. Егер қираған болса, мердігерлер кепілдік мерзім аясында қайтадан қалпына келтіреді. Ертіс өңірінде 2025 жылға қарай аулалардың барлығы абаттандырылады. Арнайы бағдарлама шеңберінде павлодарлықтарды жылдар бойы алаңдатқан мәселе шешімін таппақ. Кешенді жоспар бойынша ойын алаңдары салынып, аумақтар жарықтандырылады. Ал ескілері сүріледі. Вот это можно порвать. Все. Все на свете порвать. Вот. Елена Кохан бұл көпқабатты үйде 10 жылдан бері тұрады. Осы уақыт аралығында балалар ойын алаңы жөндеу көрмеген. Кеңес дәуірінен бергі темір әткеншектер әбден тозды. Тіпті балалардың жарақаттануы бек мүмкін. Сол себепті тұрғындар қауіпсіз әрі жөнделген көрші аулаларға баруға мәжбүр. Балалар өте көп, бірақ ойнайтын жөні түзу аула жоқ. Екі кішкентай немерем бар. Осы жерге әкелуге қорқамыз. Темір әткеншіктер қирап жатыр. Ауламызға жуырда асфальт төселді. Енді ойын алаңы да жөнделсе екен. Ал бұл аумақ бір жыл бұрын ретке келтірілген. Қауіпсіз әткеншек, сырғанақтар мен өзге де құралдар орнатылды. Ребятишкам это нравится. Асыр салып жүрген балаларды көріп қуанамыз. Жаңа ойын алаңы көңілімізден шықты. Айналасы қоршылған. Алайда тазалық жағы ақсап тұр. Соны күтіп ұстайтын қызмет болса жақсы еді. Облыстың аудан қалаларында 1000-нан астам аула бар. Оның жартысына жуығының жағдайы жақсы. Биыл тағы 100-ден аса аула аумағы жөнделіп, ретке келтіріледі. Бұл жұмыстарға бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінген. Жобаларды іске асыру қорытындысы бойынша ауларды абаттандыру деңгейі 54% құрайды. Сонымен қоса облыс қалаларында 55 воркаут алаңы, 53 стритбол және 22 шағын футбол алаңдары салу жоспарланған. Бүгінгі күні Ақсу және Екібастұз қаласында ауларды абаттандыру бойынша мердігерлер ұйымдар анықталды. 100% көрсеткішке қол жеткізу үшін 2024 жылы тағы 464 аула аумағын абаттандыру қажет. Биыл тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласында жалпы ғана 778 миллион теңге болатын 18 жоба әзірленді. Оның басым бөлігі халық қатысатын бюджет бағдарламасы шеңберінде жүзеге асырылады. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Отаны Оңтүстік Америка, Мексика, Бразилия болып табылатын жәндіктерді Петропавлда да кездестіруге болады. Қала тұрғыны Тагир Рамазанов шағын баспанасын экзотариум айналдырған. Азамат қазір жылан, бүйе тіпті гекконды да ұстап, өсіруді қолға алған. Тақырыпты осы аймақтағы тілшіміз Самат Қайырденұлы сабақтайды. Этот неядовитый вид змей, семейство лужеобразных, красная крысиная змея его еще называют. Ну, соответственно, змеями питается в основном. Петропавл қаласының тұрғыны Тагир Рамазановтың шағын ғана пәтерінде аяқ алып жүрудің өзі қорқынышты. Айналасы түрлі экзотикалық жәндіктерге толы. Азамат оларды өсірумен бала күннен әуестенеді. Қазір бүйелердің саны 20-дан асқан. Мына бүйе негізінен Оңтүстік Американы мекендейді. 8 аяғы бар, өзі 27 сантиметрге дейін өсет. Шағып алуы да мүмкін. Бірақ уы адамға аса қауіпті емес. Мұны мен Алматы қаласынан сатып алдым. Тагир IT мамандығын меңгерген. Дегенмен өз саласынан көрі топтамасындағы жәндіктер жайлы сағаттап айтып беруге дайын. Вырастают они до 3-5 метров. Ал бұл жолбарыс питоны, оны Оңтүстік Азия ормандарында көптеп кездестіруге болады. Қазіргі салмағы шамамен 15 келіге жеткен. Оны 2 аптада бір рет тамақтандырады. Жуындыруы тағы бар. Это самый популярный вид, который убивает тысячами ради кожаных изделий. Жыланның нағосы түрінен былғары белбеу, әмиян, сөмке жасайды. Яғни терісі бағал болып келеді. Мен оны 300 мың теңгеге сатып алғам. Негізінен қоян, егеу құйрықтармен қоректенеді.
Кесірткелер отрядына жататын мына гекон инкубатордан шыққан, бұдан бөлек бауырмен жорғалайтын варанда бар, оның ұзындығы 2 метрге жуықтаған. Қызығы, Тагирдің отбасы мүшелері де экзотикалық жәндіктерден мүлде қорықпайды. Самат Қайырденұлы, Түлген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Осы атқа ақпараттар легосында келесі эфирде жүздескенше.